Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгірсек. Қарағанды су айыптаулармен сұрақтарының астында қалды. Атамекен кәсіпкерлер палатасының отырысында аймағымызда өзекті деп танылатын бірнеше мәселенің бас ашылды. Қаламызда ұйымдастырылған тарихшылар форумының жұмыс аясында елбасының «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласы талқыланды. Биыл ішкі істер министрлігінің Бәрінбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясына 50 жыл. Осыған орай орталық мәдени және демалыс саябағында спортты шара ұйымдастырылды. Қарағанды су айыптаулармен сұрақтардың астында қалды. Атамекен кәсіпкерлер палатасының отырысында аймағымыздағы өзекті деп саналатын бірнеше мәселенің бас ашылды. Тұтынушылардың шағымдарын алға тартқан палата мүшелері жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің басшысын мардымды жауап беруін талап етті. Айта кету керек, Қарағанды су өткен жылдың өзінде ғана 12 миллиард теңге көлемінде қаржыға ие болған. Алайда тариф құны облысымыздың өзге аймақтарымен салыстырғанда 2,5 есеге қымбат болып отыр. Почему Караганда Су имеет тариф минимум в 2 раза больше, чем во всем Казахстане? В некоторых случаях до 10 раз больше тариф на канализацию, чем во всем Казахстане. Неліктен Қарағанды су тарифтері Қазақстанның өзге аймақтарымен салыстырғанда екі есе көп деп басталған Атамекен кәсіпкерлер палатасындағы отырыс көптеген маңызды мәселелердің бетін қайырды. Мысалға, облыс аумағында Қарағанды қаласының ағынды суы жағдайы бойынша ең төмендердің қатарында. Жылына миллиардтап қаржы құйылатын мекеме қызметтерінің бағасы да шырқырап тұр. Қоғам белсенділері тұтынушылардың көкейінде жүрген сұрақтарға жауап алуға тырысты. Куда направляются эти деньги? И почему в таком отвратительном состоянии находится коллектор? Этот тариф, который есть... Қазіргі таңда қалыптасқан тариф аталмыш жүйедегі мәселелер шешуге өте аз және ол бұл мәселелер шешпейді. 2016 жылдан бастап өскен тарифке келетін болсақ, бұл қаражат қызметкерлердің жалақысын өсіру болмаса өзге де мақсаттарға жұмсалып жатқан жоқ. Жүйелердің жөндеу және ауыстыру жұмыстарына бағытталған. Бұл 5 жылға 7,8 миллиард теңгені құрайды. Бөлінген қаржыны орынды жұмсамайды деген Қарағанды су айыптаулары мұнымен шектелмейді. Жаңадан орнатылған құбырлардың сапасы сын көтермей, мерзімінен бұрын істен шығып жатқан көрінеді. Оған қоса, барлық шенділердің бас қосуларында көтеріліп жүрген ағынды сулардың сұрағы тағы бар. Жыл сайын беретін есебінде жауапкершілігі шектеулі серіктестік қызметкерлері оңбай сүрініп, қисынсыз сандарды келтірген. Сіздердің қызметкерлеріңіз әрқашан тарифқа барып есеп беріп жүретін экономистеріңіз бізге Қарағанды су соңғы 5 жылдың ішінде 3,5 миллиард теңгедей өз қаржысын жұмсады деген болатын. Зерттеу барысында Қарағанды су 5 жыл бұрын өз жекеменшігін жоғары бағалап, жылына 700 миллион теңге көлемінде амортизация жасаған. Артынша сол амортизацияны тарифқа қосқан. Сонда сіздер өз қаржыларыңыздан ештеңе қоспапсыздар. Сол 700 миллионды тұтынушылардан алып отырсыздар. Сондықтан есеп бергенде келесі жолы шындыққа жанасатын сандарды келтіріңіздер. Өзекті сауалдарға нақты жауап қайтара алмаған Николай Синьковский дайындықсыз келді деп тағысын алды. 705 шақырымды құрайтын құбыр шектен тыс ұзын деп ақталған мекеме басшысы бұл олқылықтарды қалпына келтіру үшін 100 миллиард теңге көлемінде қаражат қажет дейді. Ал атамекендіктер өз тараптарынан арнайы комиссия құрып қалыптасқан жағдайға оң шешім табуға тырысатындықтарын айтты. Бүгін енді эксперттік комиссия құрылды, Қарағандының су канализация жөнінде сұрақтар жөнінде. Эксперттік комиссияға бизнесмендер кіреді, жаңағы университеттердің күштері, ғылымдар кіреді. Олар қарастырады, қандай шешімдер пайдаланады, жаңа технология пайдаланады. Қарағандыда мына су мәселесін және канализация мәселесін түзеу үшін. Тұтынушылардың өзекті мәселелерін арқау қылған кәсіпкерлер палатасы алдағы уақытта құрылыс саласында шешімін таппай жүрген сұрақтарды қолға алмақ. Аягөз Тұрсынбай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Нұр Отан партиясының 18-ші съезінде бірнеше маңызды мәлімдеме жасаған болатын. Атап айтса, ағымдағы жылы қазақстандықтардың тұрмысы мен әл-ауқатын жақсарту мақсатында бюджеттен 2 триллион теңге көлемінде қаржы қарастырылып отыр. Осы орайда президент бастамасын түсіндіру мақсатында сенат депутаты Ырысқали Әбдікеров қаламыздағы технология және сервис колледжінің ұжымымен кездесті. Халық қалаулысы білім ордасының жұмысымен танысып, болашақ мамандарға жаңа мүмкіндік жайында айтты.
Қарағандыға келген сенат депутаты сапарын технология және сервис колледжінің студенттермен кездесуден бастады. Білім алушылар мен оқу орнының ұжымымен етене танысқан Рысқали Әбдікеров мемлекет басшысы айтқан әлеуметтік бастамаларға жеке тоқталды. Халық қалаулысы мемлекет тұрғындарының тұрмыс сапасын арттыру мақсатында 2 триллион теңге көлемінде қаржы бөлінгенін және атаулы әлеуметтік көмектер бірнеше есеге өскендігін айтты. Аталмыш қомақты қаржының орынды жұмсалуын өз бақылауымызда ұстаймыз, дейді депутат. Егер де 20 мыңнан былайша айтқанда кем шығатын болса, 20 мыңнан кем шығатын болса, онда өздеріңіз жақсы білесіздер, бұл азаматтарға жаңағы атаулы әлеуметтік көмек көрсетіледі. Сонда әр жан басына шаққанда 21 мың теңгеден қолына. Аз қамтамасыз етілген отбасылар кіреді деп мен осыны ойлаймын. Әл-ауқаты төмен отбасыларға көрсетілетін әлеуметтік көмек сомасы мен саны артып, көпбалалы аналардың өзекті мәселелерін шешу жоспарланып отыр. Атап айтқанда, бала саны 4-ден артық отбасының әр баласына 21 мың теңге көлемінде жәрдемақы тағайындалмақ. Ол үшін жанұяның табысы адам басына шаққанда 21 мың теңгеден аспауы тиіс. Бұдан бөлек, ағымдағы жылы 40 мың пәтер салынып, 2-3% жеңілдетілген ипотекалар берілетін болады. Аягөз Тұрсынбай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыз ұйымдастырылған тарихшылар форумының жұмыс аясында елбасының «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласы талқыланды. Мақалада ежелгі қазақ халқының бай мәдениеті мен әлемнің дамуына қосқан үлесі жайында жазылған. Бүгінгі қазақ жерін мекен еткен халықтар металлургияны ертеден өндіріп, оның негізгі ошағы орталық Қазақстанда орналасқан. Мемлекет басшысының «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласындағы ежелгі металлургия өндірісі Қарағанды аймағында дамыған. Оған дәлел қола дәуіріне жататын қорындардан шыққан әшекей бұйымдар мен қару-жарақтар және ескелді мекен орындардан табылған темір қорыту шеберханалары. Археологтар Ақтоғай, Қарқаралы, Шет аудандары мен Жезқазған жағынан мұндай құнды дүниелерді көптеп кездестірген. Орталық Қазақстан ежелгі өркениеттің мәдениеттің ошағы. Елбасымыз жеті қырдың бірі металлургия деді ғой. Металлургияның ошағы осы орталық Қазақстан. Жезқазған, Қарағанды өңірі. Міне осыны мынау жұртқа, жастарға, студенттерге жеткізу, насихаттау елбасының мақаласының үлкен практикалық теориялық маңызы бар екенін дәйектеп отырғаны бүгінгі осы шараның мақсаты, міндеті көзделген. Ұлы даланың жеті қыры мақаласында қамтылған архивтік материалдар жинау бүгінде өзекті мәселе. Ғалымдар бұған дейін де шетел мұрағаттарынан құнды дүниелерді әкелген. Енді бағдарлама аясында жүйелі түрде жұмыс жүргізілуі тиіс. Архивтерден ел ішінен қазба жұмыстарынан табылған құжаттар мен бағалы жәдігерлер қазақ жұртының еңселі ел екенін дәлелдейді. Сонымен қатар осындай тарихи мол мұрамыз жинақталса, келешек ұрпақты тәрбиелеуде маңызы зор, дейді облыстық білім басқармасының басшысы Есенғазы Иманғалиев. Қаншама экспедицияда қандай жәдігерлер тауып көрсетіп жат, ол тамсану үшін ғана емес, ол қандай құндылықты біз жоғалттық. Сол құндылықтарын жоғалтпау үшін бүгінгі заманның сай болу керек біздің балалар. Бұл форумның мақсаты жастарды тарихи құндылықтар зерттеуге бағалауға тәрбиелеу. Сондай-ақ мақалада көрсетілген бөлімнің бірі сандық технологияны дамыту. Осынау тарих пен сандық технологияны ұштастырып, мектеп оқушылары да заман ағымына сай талпынуда. Нығымет Нұрмақов атындағы мектеп оқушылары жаңа жоба жасаған. Онда Ребил бағдарламасын көмегімен ежелгі қалалардың электронды бейне жазбасын көруге болады. Осында тұрған бір суретті түсіріп алып, Ревил программасы арқылы оны бейнемен, яғни видеомен сәйкестендіре аламыз. Камераға осы сурет сәйкес келсе, сол видео әрқарай жүре береді. Бұл жоба қазіргі оқушыларға сабақтарды тиімді жолмен өткізу үшін арналған. Елбасы мақаласында тек әлем өркениетіне қосылған жеті қыртыған айтқан, алайда қазақ елінде одан басқа да мәдени мұра жетерлік. Форум аясында осындай аймағымыздың әр түкпірінен табылған жәдігерлер мен архивтік материалдар көрмеге қойылды. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қарағандыда рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру аясында жас дәстүрлі музыкалық аспап шеберлерінің байқауы өтті. Облысымыздың түкпір-түкпірінен келген өнерпаздар, жеке орындаушы және ансамбльдер қос номинациясы бойынша бақтарын сынады. Екі күнге жалғасқан додада 150-ден аса дара қатысушы мен 10-ға жуық ансамбль дәстүрлі аспап үздігін анықтады. Жеңімпаздарды да енді алда республикалық байқау күтіп тұр. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Бұл сәби болса да ұстанымы берік Дүлнұрдың бүгінгі таңда алға тартатын бас тұраны. Кішкентайынан ұлттық аспаптың қос шегін меңгерген ол, мұндай үлкен байқауға алғаш рет қатысып отыр. Дегенмен домбырада ойнау арқылы бойына батылдық жинайтын қайсар қыз намысты қолдан бермеймін дейді. Арнайы дода үшін сылқым қыз келіншек күйлерін дайындап, светит месяц музыкалық композициясын орындады. Қазір оның қоржынында 10-нан аса меңгерілген күй бар. Болашағынан зор үміт күтті. Ретін кіші топ қатысушысы танымал күйші болуды армандайды. Еткені мен домбырада тартқанда өзімді жақсы сезінем. Енді кішкене шаршаймын көп тартсам. Сосын мен әдемі күйлер тартсам өзімді жақсы сезінемін. Және де өте өзімді батыл сияқты ұстаймын. Облыстық дарынды балаларға арналған мектеп-интернатының қабырғасында өткен дәстүрлі шара осымен 52-ші рет ұйымдастырылып отыр. Екі номинация бойынша өзара сайысқан жеке орындаушылар мен ансамбльдер қазақ және орыс халқының дәстүрлі музыкалық аспаптарында ойнау шеберліктерін сынады. Байқауға барлығы 150-ге жуық жас өнерпаз бен 10 шақты ансамбль қатысты. Данный конкурс является своеобразным стартом, своеобразным трамплином для... Бұл байқау әсіресе ауыл, аудандардан келген балалар үшін трамплин баспалдақ деп айталамын. Олар бұл жерде жоғары нәтиже көрсетсе, республикада бақтарын сынауға мүмкіндік алады. Сондықтан атап өткен жон, аталмыш этапта сүрінбей өткен өнерпаздар облысымыздың намысын республикалық байқауда қорғайтын болады. Облыстық іріктеу турынан сүрінбей өткен дәстүрлі аспап шеберлері 25-і мен 29-шы наурыз аралығында Алматыда өтетін республикалық байқауға жолдама алады. Мұндай сипаттағы шаралар жастарға әуен құдіретін жанымен сезінуге зор септігін тигізеді, дейді ұйымдастырушылар. Аягөз Тұрсынбай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Гоголь атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханада елбасының жолдауы талқыланды. Дөңгелек үстел аясында кітапхана қызметкерлері президент жолдауына қатысты әдебиеттер мен мақалаларды талқылап, өз пікірлерін ортаға салды. В рамках информационно-пропагандистской работы по разъяснению посланий президента Республики Казахстан Нурсултана Абишевича Назарбаева, государственных программ развития Республики Казахстан. Қазіргі таңда жер-жерде мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан халқына соңғы жолдауы қызу талқылануда. Президент идеясын насихаттау мақсатында Қарағанды облыстық кітапхана қызметкерлері де белсенді атсалысуда. Мұнда мәдениет мамандары бас қосып, елбасының қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру жолдауын арқау етіп, маңызды мәселелердің шетін көтерді. Алған шарамыз негізгі мақсаты Қазақстан халқының әл-ауқатын жақсарту мақсатында қандай жұмыстарға, қандай жетістіктерге жетеміз, яғни алдағы күндерге, алдағы уақыттарға жоспар. Осымен жалпы халықты, жастарды етене таныстыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Әр жас, әр саналы ұрпақ өзінің заң алдындағы жауапкершілігін, өзінің құқығын білу арқылы еліміздің әлеуметтік хал-ахуалын жақсартуға мүмкіндіктері бар. Алқалы жиынға облыс кітапханасының оқырмандары мен қызметкерлері қатысты. Болашақта мұндай сипаттағы шараларды жиі ұйымдастыру көзделіп отыр. Аягөз Тұрсынбай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өнерлі болсаң өркенің өседі. Шаһарымыздың 85 жылдық мерейтойына арнап, облыстық дарынды балаларға арналған мамандандырылған музыкалық мектептің түлектері тегін концерт ұйымдастырды. Бүгінде олар халықаралық деңгейдегі конкурстарға қатысып, мәдени шаралардың айшықтығында өтуіне өз үлестерін қосуда. Музыканттар сахна төрінде өнер көрсетіп, көрермендердің ыстық ықыласына бөленді.
Динара Калбаева облыстық дарынды балаларға арналған мамандандырылған музыкалық мектепті 2005 жылы бітірген. Бүгінде талай санлықтар шыққан өнер ордасын түлегі елордамыз Астанада қызмет жасайды. Өнер кафедрасына фортепианадан сабақ береді. Музыкант туған өлкесіне келіп, ұстаздарын алдында өнер көрсету әлдеқайда қиын екен айтады. Қарағандылық көрермендерге ол әйгілі композиторлардың туындыларын ұсынды. Біз бұл концертті сүйікті қаламыздың мерейтойына арнап отырмыз. Ұстаздарымызды көргенімізге өте қуаныштымыз. Әрине, қобалжу сезімі бар. Десе де, бәрі ойдағыда өтетініне сенімдіміз. Ол кісілердің берген бағалары біз үшін өте маңызды. Ал Манарбек Абаевтың музыка мектебін бітіргеніне 8 жыл болды. Бүгінде Астана опера оркестрінің мүшесі және Шабыт университетін аға ұстасы болып қызмет жасайды. Мамандығының қиын жақтарымен де бөлісе кетті. Қазіргі жастар классикалық музыканы ойнағысы келмейді, ол үшін біраз жұмыс атқару керек, дейді музыкант. Көбісі классикалық музыканы ойнағысы келмейді. Оларды жақындату біраз жұмыс керек, біраз іс атқару керек. Сондықтан ең бірінші өзіміздің осы мектепті тамамдаған жерімізді үйренгенімізді алдымен базалық музыка дейміз ғой, классикалық, сол классиканы түсіндіріп, одан кейін қазіргі өзіміздің бүгін концертте модерн жаңа музыка бағыттағы 21-ші ғасырдағы композиторлар жазылған музыкасын халыққа көрсеткен жайымыз бар. Бүгінде түлектердің өнер жолында ер жетуіне облыстық дарынды балаларға арналған музыкалық мектептің зор ықпалы тиген. Олар дәл осы білім ошағын бітіргендерін мақтан тұтады. Айжарқын Сисен, Айдын Жаққан, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл ішкі істер министрлігінің Бәрінбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясы өзінің 50 жылдық мерейтойын атап өтуде. Осыған орай орталық мәдениет және демалыс саябағында спорттық шара ұйымдастырылды. Жеңіл атлетикалық жүгіруге білім ордасының 50 курсанты мен облыстық спорт басқармасының басшысы Дмитрий Карпов та қатысты. Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігінің Бәрінбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясы 1969 жылы Мәскеу жоғарғы милиция мектебінің Алматыдағы күндізгі сырттай факультетінің базасында құрылған болатын. Содан бері бұл білім ордасынан 15 мыңнан астам түлек қанат қаққан. Атап өту керек, аталмыш академия еліміздегі жетекші оқу орындарының бірі болып саналады. Это три столпа, благодаря которым мы сегодня оказались здесь. Сегодня мы 50 жылдық мерейтойға орай ұйымдастырылған спорттық шараға курсанттар және білім ордаларының оқытушылары қатысты. Бұл жай ғана марафон емес, бұл жерде академия шәкірттерінің спорттық деңгейі тексерілді. Біздің курсанттар болашақ тәртіп сақшылары, сол себепті олар да кез келген жағдайға дайын болу керек. Осы мақсатта біз бүгін жеңіл атлетикалық жүгіруді ұйымдастырдық. Жеңіл атлетикалық жүгіріс орталық саябақтағы үлкен көлдің маңында өтті. Бұл жерде қатысушылар 1400 метр қашықтыққа жүгірді. Спорттық шараға ішкі істер министрлігінің академиясының курсанттарымен қатар оқытушылары және де облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Дмитрий Карпов бастаған спорт мектебінің тәрбиеленушілері қатысты. Жеңіл атлетикалық жүгірудің соңы курсанттар ұйымдастырған шағын концерттік бағдарламаға ұласты. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақ тағайын апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42649 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.